Баршаңызға сәлем, сіздерге қажет приложениясын таныстырмай тұрып, осы қажет приложениясын жасаған өзіміздің компаниямызбен таныстыра кетсек. Бұл біздің 2019-да 6 жыл бұрын алған күміс кнопкамыз. Қажет атты өзіміздің YouTube каналымызда 100 000 оқырман жинағанымыз үшін осындай кнопка берді. Және де қазіргі таңда барлық парақшаларымызды қосқан кезде бізде Instagramда 200-нан астам оқырманымыз бар. TikTok бойынша курс сатып, товар сатып 308 миллион оборот жасаған едік. Бұның барлығын не үшін айтып отырмыз? Яғни сіздер кімнен сабақ алайын деп жатсыздар, соны білу үшін айтудамын. Және Қазақстан бойынша офлайн 600-ден астам адамды оқыттық. Қазіргі таңда онлайн 3000-ға жақын адамды оқытып жатырмыз. Ол адамдардың барлығы қажет приложениясында оқуда. Сол себепті сіздер де Алматыға келмей-ақ өз үйлеріңізде осы YouTube, TikTok, Instagram, Target, Kaspi деген сияқты жан-жақты әртүрлі сабақтарды меңгеру үшін біз осы қажет приложениясын шығардық. Ендеше асықпай сол приложенияны сіздерге таныстырайын, міндетті түрде аяғына дейін көріңіздер. Бұл біздің қажет приложениямыз, ішіне кіріп көрейік. Бұл жерде міне қарасаңыздар 100-ден астам сабақ салынған, әрқайсысына қысқа да нұсқа тоқталайын. Ең алғашқы көрсететініміз ол Kaspi сабақ. Бұл жерде 21 сабақ бар. Kaspi бойынша бізде Бекзат мырза күніне 3000-4000 товарды Kaspi бойынша сатқан адам. Сол кісі сіздерге өз сабағын осы жерде өтті. 21 сабақ барлығы түсінікті, қалай еп ашу керек, қалай сату керек деген сияқты товарға қатысты, Kaspi'ге қатысты бүкіл сабақтар тұр. Одан кейін үй алуға байланысты үй бағдарламалары бұл жерде. Бұл сабақты кім түсірді десеңіздер, Бөпежан ханымның қазіргі таңда 9 үйі бар. Ол кісі әйелдерге, жас отбасыларға, жалпы адамдарға қандай үйлер, қандай бағдарламалар тиімді, соны түсіндірген болатын. Одан кейін ChatGPT сабағына кіретін болсақ, бұл жерде бізде Думан мырза өзінің сабағын түсірді. Бұл жерде бір қызықтысы, ең күшті сабақ, қосымша сабақ, ол көмекші жасау, яғни Маролан Сейсенбаевтың өзінде көмекші қыла аласыз. Одан кейін негізгі сабақтарға өтетін болсақ, сіздер әртүрлі саланың мамандарысыздар, иә. Бұл жерде міне әр саланың маманы өзіне қалай ChatGPT-ді бейімдей алады, сол сабақта түсіндірілген. Және де практика түрінде мәтін жазу, жоспар құру, аударма жасау деген сияқты бізге Думан мырзаға қалай жасанды интеллект ChatGPT көмектесіп жатыр, дәл сол сабақтар түсірілген. Одан кейін TikTok эфирде сату. Бұл жерде де Думан мырзаның сабағы, өйткені біз Думан мырза екеуміз өзіміз эфирде сатуды адамдарға үйреткенбіз, өзімізде сатқанбыз. Сол жердегі фишкалардың барлығы сіздерге беріледі. Міне, қараңыздар, тіпті қытайлардың сату әдістері мысалға келтірілген. Болашақта TikTokта сауда қалай болады, эфирге дайындық қалай болуы қажет деген сияқты әртүрлі тақырыптар бар. TikTokта рекке шығу жолдары деген сияқты осы сабақтарды оқи аласыздар. Келесі сабақ өтетін болсақ, бұл Instagram сабағы. Instagram сабағы мен өзім жүргіземін. Мына жерде тіпті 100 000 оқырман әкелген фишкаларды сіздерге көрсетіп қойдық. Осы фишкаларды үйрене аласыздар. Тіпті камерадан ұялған адамдарға, қорқатын адамдарға бізде психологиялық та сабақтар бар. Әрі қарай кетейік, әрқайсысына тоқталып отыру өте ұзақ уақыт алады. Сол себепті сіздерге қысқа да нұсқа түсіндіріп жатырмыз. YouTube сабағына өтетін болсақ, Қазақстан бойынша YouTube-тың монетизациясына ғана рұқсат берілген. Бұл жерде міне 8-ші сабақ монетизация дейді. Яғни барлық адам білгісі келіп жүрген, көрілім үшін, просмотр үшін қалай ақша табам деп жүргендерге дәл осы сабақтар арналады. Тіпті бұл жерде ниша таңдауға да көмектесе аламыз. Сала таңдау деген сабақ та бар. Одан кейін тағы да TikTok-тың сабағын өтеміз. Бұл жерде енді TikTok-та сату емес, жалпы подписчик қалай жинаймыз, просмотр қалай жинаймыз, соған байланысты сабақтар. Және де біз міне 308 миллионнан бөлек 50 миллион ақшаны қалай жасадық, сол стратегияны сіздерге бөлістік. Одан кейін 9-шы сабақта видео түсіргенге дайын сценарийлер деп жазып қойдық. Яғни ол жерде 10 сценарий бар. Өзіңіз сол сценарий бойынша видеоларды түсіріп, просмотр, подписчик жинай аласыздар. Келесі бағытқа өтетін болсақ, бұл жерде білімнәрі аудио саммарилер. Бұл жерде кәдімгідей өзіміздің қазақ жігіттер аударылған, ешқандай жерде жоқ саммарилер, әртүрлі өлсеңдер жаса, жарқын болашақ, жасанды интеллекті деген сияқты бизнеске қатысты, жеке дамуыңызға қатысты көмектесетін бізде осындай кітаптарымыз да бар. Автобуста, пробкада, жолда, көлікте, кез келген жерде
құлаққабыңызды құлағыңызға қыстырып осы аудио кітаптарды тыңдай бересіздер. Одан кейін TikTok таргет курсы бар. Бұл жерде де бізде мықты маман Жазира ханым өзі TikTok таргет жібереді. Сол кісі міне 8 сабақ бойынша сіздерге TikTok таргет сабағын үйретеді. Бұл TikTok таргет сабағы кімде мамандық жоқ, мен онлайн қалай ақша табам деген кісілерге күшті. Сізді дәл солай услугаңызды 100 мың, 50 мың, 200 мың деп қойып, Жазира ханым сияқты TikTok таргет арқылы ақша таба аласыздар. Одан кейін Бизон сабағы, бұл әсіресе біз сияқты курс сататын адамдарға өте пайдалы. Қалай вебинар жасау керек, қалай сату керек деген сияқты бұл жерде де сабақтар бар. Одан кейін келесі, көп адамда журналистикаға қатысты білім жетіспей жатады, ораторлыққа қатысты деген сияқты Қанат Тілеухан ағамыздың осы жерде сіздерге арналған сұхбат форматына YouTube'ге байланысты өзінің бөлісетін білімдері, сабақтары бар. Жалпы алған кезде қараңыздар, осының барлығы үшін 100 сабаққа сіз бір жылға, бір айға емес 10 мың теңге ғана төлейсіз. Бәрін ашуға қажет дегенді басатын болсаңыз, автомат түрде біздің WhatsApp-ымызға өтесіз. Сол себепті осы видеоны аяғына дейін көрген болсаңыздар, мархабат, бәрін ашуға қажет деген жерге өтіп, немесе ең алғаш жазған WhatsApp-ыңызға қайтадан сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Бір сабақ 100 теңге тұрады. Өйткені 10 мың теңгені 100-ге бөлетін болсаңыз, бар болғаны әр сабаққа 100 теңге төлейсіздер. Қажет приложениясын жүктеу үшін App Store-ға немесе Play Market-ке дәл осылай қажет деп жазасыздар. Іздесеңіздер, міне ең алғаш көргендегідей логомен осылай біздің қажет платформасы, қажет приложениеміз шығады. Open деп басамызда ашып қаламыз, міне біздің сабақтарға өтесіздер. Осы сабақтарға доступ алу үшін сіздер бар болғаны 10 мың теңгеңізді төлейсіз, бір жыл емін-еркін бізбен бірге боласыздар. Одан кейін тағы да бір айтатыны, бір жылдың ішінде әртүрлі сала бойынша бізде сабақтар салынып отырады. Сол сабақтарға да сізге доступ болады. Яғни бір рет қана төлейсіз, бір жыл бойы біздің салынған барлық сабақтарымызды оқып отырасыз. Назарларыңызға рахмет. WhatsApp номерімізге қайтадан жазыңыздар, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Біз сіздерге жауап беруге әрқашан дайынбыз.